Ұлыбританияның Манчестер қаласында болған жарылыс құрбандарының саны 22-ге жетті. Олардың бірнешеуі балалар. Соңғы мәліметтерге сай 29 адам ауруханада жатыр. Төтенше жағдай 20 мың орындық Манчестер арена стадионының фойесінде Астана уақытымен түнгі 3-тер шамасында болды. Онда америкалық поп орындаушы Ариана Гранденің концерті өтіп жатқан. Ал жарылғыш зат шоу аяқталып, адамдар тарқай бастағанда іске қосылды. Британ полициясының мәліметінше шабуылды бір ер адам ұйымдастырған. Ол оқиға орнында мерт болды. Әзірге шабуылшының аты жөні ұлты жарияланбай отыр. Қазір полиция жангештінің жалғыз өзі немесе оның сыбайластарымен бірге әрекет еткенін анықтап жатыр. Бұл Манчестерде болған ең сұмдық оқиға. Концертті тамашалауға жиналған жандар, жастар осы жерде өмірмен қош айтысты. Шабуылдаушы жарылғыш затты алып өтіп, іске қосқан болуы керек. Осы адамға қатысты мәліметтерді анықтау үшін барлау қызметімен бірлесе жұмыс істеп жатырмыз. Жастар арасында танымал 20 жастағы америкалық әншіні тыңдауға барғандардың көбі кәмелетке толмағандар. 20 мыңдай адам жиналған жабық алаңда жарылыс дауысы естілген сәтте бірден қарбалас басталған. Жедел жәрдем көліктері, полиция оқиға орнына көп кешікпей жетті. Жараланғандардың кейбіреуіне сол жерде медициналық көмек көрсетілді. Концерт бітіп, төменге түсіп келе жатқанда жарылыс дауысын естідік. Бірден жүгіріп сыртқа шықтық та қонақ үйге беттедік. Адамдар айғайлап, жылап, жан-жаққа жабатармағай қашып жатты. Ал әншінің өзі Твиттердегі парақшасында концертінде жасалған шабуылға байланысты қайғырып отырғанын жазды. Тағы бір айта кететіні, куәгерлердің сөзінше ауқымды шара алдында ешкім олардың сөмкелерін тексермеген, яғни қауіпсіздік шарасы жеткілікті түрде қамтылған жоқ. Концерт залына кіргенде біздің заттарымызды ешкім қараған жоқ. Әдетте осындай деңгейдегі шараларда міндетті түрде жіті тексеріс өтіп тұратын. Ал әлеуметтік желілерде «Missing Manchester» немесе «Манчестерде жоғалғандар» хэштегімен іздеу жүрді. Жарылыстан кейін жеткіншектердің кейбіреуі үйлеріне әлі бармаған. Терактіге орай Британ билігі шұғыл отырысқа жиналды. Ал Тереза Мэй трагедияға байланысты сайлауалды науқанын кейінге қалдырды. Біріккен корольдік жұртына әлем елдерінің лидерлері көңіл айтып жатыр. Оқиға орнында қазір криминалистер жүр. Олар жангешті іске қосқан бомбаның шеге сомындармен толтырылғанын анықтады. Арай Төрегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алдын ала мәліметтер бойынша Манчестердегі жарылыстан қаза тапқандардың арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінен хабарлады. Белгілісі, Манчестер арена кешеніндегі концертке 6 қазақстандық қатысқан. Сыртқы істер министрлігінің мәліметінше олардың барлығы қазір дін аман. Елшілікте арнайы телефон байланыс құрылды. Алдын ала ақпарат бойынша осы жарылыс салдарынан қаза болған және зардап шеккендердің арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Экспо халықаралық көрмесін тамашалауға еліміздің түкпір-түкпірінен 40 мыңдай мектеп оқушысы келмек. Қазір Астана қаласы әкімдігі оларды күтіп алу және орналастыру жұмыстарын пысықтап жатыр. Қала басшысы Әсет Бүсекешев балалардың жатын орнынан қиындық көрмейтінін айтып отыр. Оларды орналастыруға 10 жатақхана сақадай сай тұр. Әр өңірден келген балалар елордада 2 күн аялдайды. Бірінші күні көрмеге барса, екінші күні қаланы аралайды. Қазір еліміз бойынша мектеп жасындағы 2,5 миллиондай бала бар. Бүгін үкімет отырысында еліміздің бас мұғалімі олардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру жұмыстарына тоқталды. Олардың жазғы демалысын ұйымдастыру үшін республикада 14 мыңға жуық денсаулық лагері мен алаңдар жұмыс істейді. 2016 жылға салыстырғанда 10% өсті. Каникул кезінде балалар үшін қосымша сабақпен айналысудың және әр түрлі жолдарын қарастырып жатырмыз. Министрлер кабинетінде айтылған тағы бір маңызды жаңалық, алдағы уақытта жеке төлқұжатыңызды небәрі бір күн ішінде жасатып алуыңызға болады. Үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев Ішкі істер министрлігіне жауапты органдармен бірлесіп осы мәселені шешуді тапсырды. Ал шілде айынан бастап электронды үкімет порталынан 20-ға жуық анықтаманы электронды кілтсіз алуға болады. Сондай-ақ виртуалды консультанттар мен ақылды принтерлер ғана жұмыс істейтін орталықтар ашу жоспарда бар. Атырау облысында Қазтрансойл компаниясы 10 жыл бойы 58 гектар жерге заңсыз иелік етіп келген. Жердің пайдаланылуы мен қорғалуын бақылау басқармасы мен көлік прокуратурасы тексеру барысында компанияның магистраль астындағы құбырларды да заңсыз пайдаланғанын анықтады. Ал жер учаскелері Құрманғазы және Жылыой аудандарына қарасты дейді мамандар. Алпауыт мекеменің үстінен әкімшілік іс қозғалды. Сондай-ақ 4,764,000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Келіспей, Қазтрансойл компаниясы шағымданды біздің қабылға. Әкімшілік сотына. Соттың қаулысы мен басқарманың айыппұл салу жөніндегі қаулылары күшінде қалды.
қазіргі уақытта компания айыппұл несін төлеу барысында. Теміртордың арғы жағында да адам құқығы қорғалуы шарт. Мәселен, түзету мекемелерінде жазасын өтеп жатқан әйелдерге және олардың балаларына күш көрсету, азаптау фактілері жыл сайын тіркеледі. Сондай ақ аяғын шалыс басып түрмеге түскен жасөспірімдер де құқықтық қорғауға мұқтаж. Сол себепті балалар күні қарсаңында осы тақырыпты қаузаған жиын өтті. Бірнеше ведомство өкілдері мен ұйым жетекшілері бас қосып мәселені кеңінен талқылады. Еліміздегі сотталғандардың әлжуаз топтары әділ сот жүйесіне қол жеткізу керектігі және бұл мәселенің өзектігі кеңінен баяндалды. Әйелдер, жасөспірім балалар, мүгедек топтағы жататын азаматтарымыз, өзге елдің азаматтары жәніндегі бас бостандығынан айыру мекемелеріндегі жүкті болып туып жатырған әйелдер болып табылады. Жалпы осы азаматтардың қазіргі таңда қандай қажеттіліктері бар? Ол қажеттіліктерді біз қалай жүзеге асыра аламыз? Мемлекет тарапынан, депутаттар тарапынан қандай өзгерістер енгізілуі қажет? Соған байланысты біз заң өзгерістерін талқылайтын боламыз бүгінгі таңда. Қытай дамушы елдердің экономикасына 60 миллиард юань қаржыны қайтарымсыз түрде құюды жоспарлап отыр. Бүгін отандық журналистермен жүздескен Қытай елшісі Чжан Ханьхуэй осылай деді. Кездесу кезінде жуырда Бейжіңде өткен бір белдеу бір жол форумында талқыланған негізгі мәселелер жайы сөз болды. Еуразия құрлығын қамтитын сауда жолы бойында 60-тан астам мемлекет бар. Қытай төрағасы осы елдердегі инфрақұрылым құрылысына да қомақты қаржы бөлетінін айтқан еді. Алдағы 5 жыл ішінде Қытай тарапы 2,5 жас ғалымды өздеріне алдыртып, оқытуды жоспарлап отыр. Сонымен қоса 50 зертхана салынбақ. Елші Қазақ-Қытай қарым-қатынасының дамуына өлшеусіз үлес қосқан Димаш феноменін мысал айтты. Оның ойынша енді кез келген қазаққа Қытай елінде дарын иесі ретінде қарайды. Посредническая, значит, компания. Ортадағы делдалдар экспоға келетін қытайлық делегацияның әр мүшесіне шақырту жасап беру үшін 1500 юань сұрап отырған белгілі болды. Бұл тек шақырту үшін ғана. Ал виза ол бөлік. Егер шынымен де осы арқылы құжат рәсімделсе, біз төлеуге дайынбыз. Ең бастысы виза ашылса болды. Бұл орманды даладағы өрт. Төтенше жағдай қалдымен осы аумаққа жауапты коммуналдық қызмет жетті. Олар өрт сөндірушілер келгенше ошақтың өршуіне жол бермей ұстап тұруға міндетті. Құтқарушылар болса, тілсіз жаумен күреске 4 минуттан соң араласты. Өрттің шығуына көбінесе адамдардың өздері кінәлі. Табиғат аясында демалғанда тұтатқан оттарын толық сөндірмейді. Балалардың ойыны да үлкен төтенше жағдайға әкеп соғып жатады. Өрттің өрши түсу қаупі артқан соң тікұшақта шақыртылды мұнда. Жалынға бір мезетте 3 тонна су төгіліп, қауіптің беті қайтарылды. 6-7 машина істеген жұмысын мына вертолет 20 секундтың ішінде өшірді. Жалпы оқу жаттығу жұмыстарына бас аяғы 80 қызметкер мен 25 техника қатысты. Олар өздері ғана емес, өзгелермен үзеңгілесе жұмыс істеу тәртібін тағы бір шыңдап алды. Өрт сөндірілді. 5000 шаршы метр аумақты қамтыған жалын бар жоғы 10 минуттың ішінде толық ауыздықталды. Бұл төтенше жағдайлар қызметі кезінде бірлесе жұмыс істеуге тиісті барлық қызмет түрлерінің барынша кәсіби екендіктерін тағы бір дәлелдеді. Оңғар Алпысбайұлы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Биыл елімізде 26 мың адам тегін білім беру курстарына қабылданады. Ал 80 мыңға жуық жастың техникалық және кәсіптік білім алуына жағдай жасалады. Бұл туралы бүгін Алматыдағы туризм және қонақжайлылық индустриясы колледжіне барған сала өкілдері айтты. Мамандар қазір елімізде қонақ үй және мейрамхана бизнесі, тағам және өндірісі кадрларға сұраныс көп екенін анықтаған. Сол себепті алдағы 5 жылға жоспар құрып 600 мыңнан астам азаматты оқыту жоспарда бар. Бүгінгі күні техникалық және кәсіптік білімді тегін беретін 160 мамандық анықталып отыр. Бұл негізінен техникалық, технологиялық, ауыл шаруашылығы және қызмет көрсету мамандықтары. А негізінен мынау білім, өнер және медицина мамандықтары бойынша бұрынғыдай конкурспен өткізіледі. Латын қарпіне көшу қазіргі заман талабы. Мұндай өзгерістен әр адам түптеп келгенде тұтас мемлекет ұтады. Себебі латын әліпби арқылы қазақ елінің түркітілдес мемлекеттермен арадағы байланысы бекейді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың мақаласымен танысқан ресейлік сарапшы Дмитрий Журавлев осындай пікір білдірді. Мақалада айтылған бәсекеге қабілеттілік жайына тоқталсақ, яғни өзіңнің ұлттық ерекшелігіңді сақтай отырып, өзгелермен бір деңгейде болу керек. Ал ол үшін салт-дәстүріңді кеңінен дамыта отырып, өзге халықтардың да дамуындағы жақсы жақтарын кәдеге жаратқан абзал.
сонда ғана ұлттық мәдениетін берік сақтаған, бірақ заманауи қалыпта дамып жатқан ұлт қалыптасады. Міне, дәл осындай қасиеттерге ие адамдар экономика мен саясатты да алға сүйрейді. Рухани жаңғырудың түпкі мәнісі осы. Ескелді Жылкелдіұлы қазақтың төбе би атанған Төле бидің жиен немересі. Биыл Ескелді бидің туғанына 325 жыл. 18-ші ғасырда жоңғарлардан тазартылған Жетісу жеріне бейбіт халықтың еш жанжалсыз қайта қоныстануына ықпал еткен тарихи тұлға. Академик Еділ Ерғожин бастаған би ұрпақтары 2015 жылы кесенесін жаңартты. Қазір ауласы абаттандырылуда. Қаратал ауданынан жастары келіп, осы жерге 700 түптей ағаш егілді. Және де бүгін осы күзге қарай осы атамыздың үлкен жаңағы 325 жылдық тойына дайындық жүріп жатыр. Бір ғана Қаратал өзені бойында 18 әулие жерленген. Жоңғарларға қарсы қол бастаған батыр Балпық би мен 10 жасында бала би атанған Айту би кесенесі де осында. Қытайға елші болып барып, даулы мәселелерді шешкен Жолбарыс батыр зиратында ұрпақтары жоғын түгендеп ескісін жаңартып отырады. Осының бәрі айналып келгенде, бұл жас ұрпақ үшін керек. Жас ұрпақ тарихымызды терең білу керек. Болашақты бағдарлау үшін осы кісілердің өнегесін, іс қызметі деген сияқты соны терең бойлау үшін мінекей осыған бет алып отыр, елбасымыз осыған шақырып отыр. Әрине бұның бәрі тәуелсіздігіміздің арқасында келген. Алматы облысында 200-ден астам ескерткішке осындай QR кодтар қойылған. Қолында смартфоны бар әрбір азамат арнайы бағдарлама арқылы QR кодты сканерлеп, тарихи нысан туралы үш тілде мағлұмат ала алады. Өскелең ұрпақтың рухани жаңғыруына қосылған үлес деп білдік. Ал облыс аумағындағы 2000 астам тарихи ескерткіштің 600-ге жуығы мемлекет қорғауында. Қуаныш Қанатұлы, Александр Герман, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Қазақстан полициясының 25 жылдығына орай Ақтауда 350 адам флешмоб өткізді. Полицейлерден бөлек құтқарушылар, балалар мен студенттер ауқымды шараның ажарын ашты. Каспий теңізінде сүңгуірлер полиция бейнесі бедерленген белгіні қоршай жүзді. Ал жағада желкенді мектеп тәрбиеленушілері қайықтарымен мерейтойлық 25 санын көрсетті. Құқық қорғаушылар патриоттық ән шырқап көкке 50 көгершін ұшырды. Флешмоб жағалауда да қызды. Әскери кафедраның студенттері де полицейлердің каспий мерекесіне бір кісідей атсалысты. Біз полицейлер жалғыз қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп күзетуді ғана қоймай, одан бөлек осындай жан жақты екенімізді әнімізді шырқап екі апта уақыт бойы дайындалдық. Мінекей жақсы сәтті шықты деп ойлаймын. Халық бір кісідей жақсы қабылдады.